Әр шаңыраққа бір марқадан құрбан айт қарсаңында Қырымта ауданына қарасты Оңғар ауылының кәсіпкері осындай қағидамен қорасынан қой үлестірді. Бұл ауылда 86 түтін бар, әр үйге шопан ата төлін таратты. Ізгілікке бастайтын мерекеде игі іс атқарған ауыл азаматының ісіне әріптесім Ақалқа Болатбек қызы куә болып келді. Қоралы қойдың ішінен таңдап жүріп, марқа ұстаған жігіттердің қимылы ширақ. Оңғар ауылындағы Данияр шаруашылығының жұмысшылары таң сәріден ауылдың әр үйіне бір марқадан таратып жүр. Төлдің бірі Қуандық Ақсақалдың ауласына да жетіп, қорадағы қой саны артты. Ертең құрман айтқа шалсын, кем кетіктері бар, ішінде бәрі бірдей емес қой халықтың. Соған мінекей өздері жәрдем беріп жатыр. Ал енді айналайын, оларға мына серіктің отбасына аманық деніне саулық тілеймін. Ес білгел деуге болады, міне бірінші осы серік бізге жәрдем беріп жатыр, халыққа жәрдем беріп жатыр. Жаңағы сен орыс қазақ деп атқан жоқ, әрбір түтінге жаңағы жәрдем беріп жатыр. Осына Алла риза болсын, рахмет. Ауылдағы 86 шаңырақ жерлесі Серік Оразымбетовке алғысын айтып батасын берді. Бұдан өзге шаруашылықта еңбек етіп жүрген 40 жұмысшы бар. Оларға да бір марқадан тиді. Бірі індет кезінде сорпалап ішуді ойласа, енді бірі ырым етіп төл басы етпекші. 126 марқадан шаруашылық қорасы ортайып, ырысы азаймайды. Есесіне алғыс алған армас дейді кәсіпкер Серік аға. 1700 қой алдық, содан қазір 1700 қозалып отырмыз. Со мына қайырымдылық құрбан айтқа жаңа Киров ауылына бір 86 үйге 86 марқа таратып отырмыз. Сосын 39 рабочийым бар, оларға да 39 марқасын беріп отырмыз. Со енді мына құрбан айтымыз қабыл болсын, құтты болсын. Серік Оразымбетов төрт түлік ішінен қой көбейтуді жолға қойған. Ісін 3 жыл бұрын 1700 қоймен бастады. Қазіргі жайылымда 5000-ға жуық шопан ата төлі бар. Алдағы уақытта тұқымын асылдандырып, әлі де отарын еселемек. Кәсіптің бірнеше түрін игеріп жүрген бұл отбасы мал сою цехының құрылысын бастағалы отыр. Серік Оразымбетов істің берекелі болуы үшін игілікті әрекеттің артықшылығы жоқ деп пайымдайды. Ол 3 жылдан бері ауыл тұрғындарына осылай қой үлестіруді дәстүрге айналдырған. Оңғар ауылындағы қайырымдылық шарасы көпке ой саларлық. Аққалға Болатбек, Жанаділ Сағиев, Ақтөбе телеарнасы.